Баршаңызға сәлем, достар! Сіздермен Нұрлы KZ арнасы және біздің қасымызда Мен Жандос. Жандос деген досым, менің ең жақын досым. Абсабыр деген жан досым бар және мынандай Жандос деген де жан досым бар. Кеттік ал, Жандос, біз бастаймыз. Ал, достар, міне, біз келдік. Міне, Жандос екеуміз келдік. Ал біз кеттік, бастайық. Опа, опа. Короче, осы заттарды ше, готовай тұр. Иә, ағаштарды жинап. Мен тез кадр жасап тастайын ба, не істеймін? Кадр жасай салайыншы одан кейін. А, Жандос, сен ағаштарды ала бер. Мен как, давай сен бүйтейік, өзімізге роль болайық та. Сен ағаш ал, мен андай тамақ алып келейін, давай ма? Не, ағаш кесіп отырсың? Мына жақта үш бұрышты ағаштар көп қой бір жақта. А, да, да. Көп па, не еще? Е, сен ағаш кесе бер, мен қазір мына жақта өлтіре беремін. Ей! Ема, біріншіден кроличная не алып алдым, кроличная аяқ. Ема, екеу алып алдым, қарасай. Кроличная нога, кроличая. Саған кайф қой. Е, бірақ екеуін де мен алмаймын, саған біреуін беремін ғой енді. Е, давай тамақтарды бірінші жинап, оттың қасына бүкіл тамақтарымызды қойып қояйық та. Давай, мен сөйте беремін, сен ағаш жаза бер, мен мастермін ғой ондайдан. Е, сәбіз бәрін әкеле берейін, иә? Сәбіз болсын, бәрін әкеле берейін, иә? Аха. Фонарик керек па? Фонарик әкеле бер, екеу ма? Иә. Әкеле бер, әкеле бер. Яқа бәрін тастай берейін. Тамақтан қиналмайтындай болуымыз керек қой. Қазір тағы да бір Достар, фонарик алып айтпақшы, келемін. кешіріңіздер, алдыңғы видеоларда мен ше, Абдунор деген атпен видео ашқан сияқты болып қалдым, бірақ ол басқа аккаунт менің. Менің шынымен андай аккаунтым бар, короче. Міне, осы не, Нурабо деген, Нурабо деген осы аккаунтпен айтып жүрдім ғой. Осы сол не аккаунт қой, короче. Мен просто сол видеоларды осы каналға салып жатырмын, өйткені ол каналда ешқандай подписчик маған жиналмай жатыр. Сол үшін мен сол жаққа сала салдым. Енді кешіріңіздер, енді точно Нұрлы KZ деген атпен шығады. Мен Абдусабырмен видео түсірсем, болмаса Абдусабырмен видео түсірсем ғана сол жерге салам. Ал бірақ өзім түсіріп жатсам, тек осы каналға салам, болмаса Жандоспен түсірсем, осы каналға саламын. Бұл біздің Жандос екеуміздің каналымыз емес, официально Жандостың каналы да жоқ негізі, иә? Мхм. Сен канал ашасың ба, Жандос, айтшы? Ашамын ғой, ертеңнен бастап. Е, видео түсіріп бастасай, өзің түсірген. Е, бірақ монтажда істеу саған қиынау. Саған превью іздеу керек, ChatGPT-ден іздейсің, ой, жоқ, қазір өзің білесің қаяқтан іздейтінді. Мен көбінесе өзім істеймін негізі ше. Бірақ соңғы кезде ұқсамай кетеді өзім істегеніме. Күніге мамаммен компьютермен монтаждаймыз ғой тиктокты. Тиктокта Компьютерің бар ма анандай сенің? Иә, бар. Ойбай ай. Ол кайф қой да, компьютермен түсіре берсе бәрін. Камера керек маған. Телефонымды камера алдырып алайын ба? Иә, сөйтсейші. Сенде сим карта бар ма? Болды ғой, сим картамен жібере бересің сол видеоларды. Иә, Е, Е, жындысың ба сен? Компьютермен ойнасаң, сенде қатпайды, ештеңке қатпайды. Білем ғой. Сен қызып кете береді ғой телефоның, айфонға өткен. Қызық Сен дейсің. компьютермен ойнасаң, еш кайф қой компьютермен ойнаған. Қандай компьютер сенде? Білмеймін, андроид па сондай. Кайф қой, ойнай берсейші. Апой, ой, сен компьютер үйреніп алсаң, білесің бе, кайф. Мен компьютер ойнағанды жақсы көремін, просто біздің үйде компьютер де жоқ. Ноутбук қана. Компьютермен ойнаймын ғой. Үйреніп ал, ана О, В, А, С, Б деген, В, А, С, Д. Солар үйреніп алсайшы солармен. Болды, все, ол. Үйреніп алсаң болды. Телефон қарындасымда болса, не істеймін ғой мен? Е, Компьютермен обязательно ойнаймын түрін ғой. көрсету не ол? Обязательно түрін көрсетпей ақ қой сен, не? Обязательно түрін көрсеткенмен пайда емес. Сен арасында веб камерасыз бол деген сияқты, типа веб камера сенде жоқ қой. Түш кеттік, баланы құтқарайық, баланы құтқарайық. Той тұр, мен ағаш тастап жатырмын әзірше. Е, ана ата келді, кеттік, ана атаға заттарын берейік та. Сұраған. А, иә. Пистолет алайық, пистолет. Үш кроличий Балдар. бар ғой. Пистолет. Ей, менде ондай бермейді, маған хороший мешок аламын мен. Ей, қане фонарик? А, міне екеу тұр. Е, мама, молодец. Тамақтар толтырып тастадым қазір, басқа тамақтарды әкеле беру керек. Мен онда не алам? Хорошо, мешок. Ей, кейін қасқыр өлтіру керекпіз. Жүр, кеттік. Иә, бізге стейк керек еще. Мен уже стейк заработать еттім ғой, бесеу. А, мен білмеппін Дискорд пен Ватсаптан да естілетін ше. Дискордпен сөйлессек жақсы екен да. Еще телефонның өзінікімен. Е, мен кішкене төрт рет жеп қойдым байқамай. Өйткені қарным ашып кетті. Қазір. Мен де төрт рет. Бала мына жақта екен. Кеттік, жүр. Білем, білем. Жабылайық екеуміз. Жабылсақ. Сен екеу, мен екеуін алайық па? А? Сен екеу, мен екеуін, давай ма? Давай. Жабылайық, кеттік. Ей, қаяқтасың? Мен секіріп тұрмын баланың үстіне. Мә, ана жақта. Ана жақта бесеу екен ғой, айтпақшы. Ей, Бәрі соққысың. ғой, бесеу болсын. Сенде жизнь аз ғой, кеттік, ал. Кеттік. Секірсей. Ууу. Жабыл, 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 кет, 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 кет. Өлем мен қазір. Өлдім, өлдім. Жынына өліп қала салған еш, өлдім, өлдім дегенде. Ема, ана жизньдер аз ғой, тола береді ғой оның жизньдері. Білесің ба? Сен қалай алып кетемін мен? А, бүйтемін, қарап. Тігілің. Қара, қара. Тігілің. Ей, қоласай. Кә, тоқта. Екеуміз өліп қалайын деп тұрмыз ғой. Қалай Түстеген отырып, жоқ, үлгерген жоқ түстеп. Шоколадқа отырып, төбеге басым көрмейді. Кә, тоқай тұр. Алып кетейін ба сені? Мхм. Көріп тұрмын сен. Угольді алып кете салайын, иә? Ебать. Достар, лайк басып қана қылып кетіңіздер. Осының ішінде сундук бар. Осы каналда Шанс қаншаға елу жеткізейік? процент. Жандос, айтшы, осы канал қаншаға жетеді деп ойлайсың? Бір аптаның ішінде 10 мыңға жетеді точно. Е, қылмашы. Өйткені қанша күн ғой? Өзімізде аз Сен жоқ қой. просто сен түсірмегеніне көп болған шығар, иә? Иә, иә. Кешіріңіздер, достар, мен ұзақ уақыт бойы Сосын видео екі мың түсірмей кеттім. Но ол видеоның бәрін Нұр Або деген осы жаңағы көрсеткен каналға салғам. Ол канал көбісі қарамайды да, просто новыйдан ашылған канал да. Е, саған мына мешок таптым. Керек па? А, керек емес та. Менде бар ғой мешок. Короче, сол анаға сала бергем да видеоларды. Сол видеоларды мына каналға салдым, бірақ монтаждамаған ғой. Монтаждалмаған видеоларды салып қойғам. Ал монтаждалған видеоларын өшіріп тастағанмын ғой. Басталды. Ей, ұшып кеттің ба сен? Е, мына тамақ Қаяққа? бәрін уже жеп қойған ғой. Жатырмын. Басымды қысайды. Ка, бүйтеміз. Андай угольдар тұратын жер бар еді ғой, тоқай тұр. Тоқта. Қаяқта еді уголь тұратын жер? Анау, қазір. Үй жақтарда. Я погиб. Ей, аш жабылмайды екен ғой, мақұл. Жабылса керемет болатын еді. Шаян. Ой, қасқыр. Қасқырдан қашамыз, 301 күн күтеміз. О, ағаш. О, Лайфхак. Ойбай, ойбай. Лайфхак. Мынаны қараңыздар. Опа. Ол сундук. Ішіне револьвер шығады по-любому, қара. Револьвердің оғы тұр екен десең да. Шықпайтын да шығар. Қара. О, Мен бандаж. де аша аламын. Мен де аша аламын. Бандаж шыға ма сенен? Ой, өзіме қолданып қойдым. Ей, мен, достар, өзіме қолданып қойдым. Мына жерге андай өлең ойнау керек қой. Дырын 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 деген өлең. Бандаж тауып тұр, өзіңе қолдана салған біртүрлі екен да. Е, мына жақта ағаш үй тұр ғой. Қай жақта? Ой, ой! Мына ағаш. Келе алмайсыңдар маған. Ко мне, ко мне. Бұл жақта да сундук бар болу керек. Сундук бар болу керек. Ебай! Ей, достар, қараңыздар. Қазір Жандос ашамайды. Жандосқа мынау алтын сандық болып қалады. Е, мынаны қара, кунай. Кана, өлтірем. Бері келіңдер. Қазір сендердің құйрықтарыңды мыжып тастаймын. Кән, тоқтасыңдар. Айбы. Мә. Кунай. Ей, ей, ана доға тұрсын. Мә. Мә. Ұрамай қалды. Мә. Ей, ма қасқырға тиіп кетті. Ей. Ей, кетсінші. Қаша сал. Тимей ма, не бәле? Ал бұны. Е, тонамай ма бұлар өйткенше ше? Өйтіп ше? Ай, айқайлаған болмады ше. Ойбай. Е, өлгілерің келіп жүр ма? Мә, е. Әні. Көрдің ба? Қасқырлар қалып қойды ғой. Әні, алдыға құлап қыздым ғой. Бандаж түсуі мүмкін. Жоқ, ей, түспейді, қара қазір бандаж. Бандаж түспейді бұндай жерде. Бұл андай сандық Мен қой, де- мықты сандық емес қой. Айттым ғой. Ка, Я отқа мен саламыз. ашамын. Сен бірге отқа салып жіберейін ба ана қасқырлармен бірге? Қасқырлар арасында жатқан шығарсың қазір, ә? Сумканың ішінде. Менің сумкамның ішінде өлі адам жатыр. Мен деген маньяк болып кеттім ба, не? Тоқта, мен қарным деген ема, ема. Менде қарным полный ғой. Бір нәрсе айтайын ба? Өліп қалсаң болды. Бір нәрсе айтайын ба? Айта бер. Сенде тиктокта Апостың несі бар ма? Ау? Апост бар ма сенде тиктокта? Мен Менде бар. TikTok көрмеймін ғой. Мен Сен Апостпен қайдасың, сөйлесемін ғой. ойбай? О, сен тауып алдың. Вот сен тығылып қалма сен, сен тауып алдым мен. Энка, бірдеңе жасамайын ба ағаштан? Ойбой, атай, біз ештеңе жасамаппыз ғой. Мынандай кровать 24. жасайын. Жоқ. Кет бар. Ох, баланы құтқару керек бұл мынау күнде. Мына қара. Компас жасаймын мен. Қара, Аха, жасаймын мен. Карта жасаймыз де. Карта жоқ. Ой, карта жоқ қой бізде еще. Қара, мына жаққа егістік соғып тастайын. Все. Карта жасау керек қой бізге да. Мына че за карандаштар бесеу? Еще картаға мынау. жетпейді бізде. Қарасай, бес поколение, бес карандаш тұр ғой ана жақта. Да? Тоқта. Мә, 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 мә деп сен де саласың сақта. Достар, келесіде айтыңыздар, қандай ойын түсірейік Жандоспен, айтыңыздар. Жазыңыздар обязательно. Короче, Жандостың аты мынау, менің атым мынау. Міне. Короче, осы ат қой мынау. Новый шыққан ат емес бұл. Новыйда аккаунты, короче, банға кетіп қала бере ма, білмеймін, аккаунт ауыстыра береді, білмеймін. Ема, достар, біз өліп жатырмыз, давай кеттік, короче. Давай, сіздермен ойын Нұрлы, сау болыңыздар деймін ба. Өліп жатырмын мен. Болды, жедім тамақ. Әй, шынымен айтшы, Жандос, бітіре салайық па видеоны? Неғып? Әй, мен өліп жатырмын ғой, саған бандаж таппай жатырмын. Жаңа бандаж тауып өзім жеп қоя салдым. Өзім жеп қойып не қоймын, бандаж жей ма, не адам? Тез. Ана сол жаққа баршы, сол жақтарда бандаж болуы мүмкін. Қазір, тоқта. Е, мен қалдырып кетпеші. Тоқта. Оп, кішкене жақсы. Не болып кетті мен экраным? О, болды, все, давай. Нұрғизадан сау болыңыздар, мен өлдім. Өлдім. Жандос, өліп келдім мен, өлдім. Жандос екеуміз алыстамыз әлі, ана жақта Жандос. Онда сіздер мен Нұрлы KZ арнасы. Сау болыңыздар, Жандос, сау бол де. Сау болыңдар.